Барлықтарыңызға қайырлы күн. Біздің ұзын дәліздегі сұхбатымызды бастайық. Бүгін бізде қонақта 4 бірдей керемет жан: Айлы ханым, Ақтілек ханым, Еркежан ханым және ынтымақтан қонақ болып келіп отырған Ынтымақ мырза. Қалдарыңыз қалай жалпы? Қалым жақсы, өте керемет. Сіздікі? Өте керемет, тамаша. Шүкір, қуаныштымын. Енді бізде сұхбатымызды бастай берейік. Бүгін біздің қозғайтын мәселелеріміз ол қазіргі таңдағы оқушылардың арасындағы ауқымды проблемалар. Соның ішінде бізде оқушылардың оқырмандық қабілеті нашарлап жатқанын бәріміз білеміз. Оған не себеп болды деп ойлайсыздар? Менің ойымша, қазір кітаптың орнын телефон басып алғандығында да, және де ол тек қана оқушыларда ғана емес, үлкендерде болып жатқан дүние. Олар қазір балаларға ертегінің орнына кинода болған затты айтып береді. Мысалы, қазіргі үлкен ата әжелеріміздің өзі TikTok желісінде отырады. Сонда менде мынандай ой келеді да, ата-аналар өздері телефон желісіне тәуелді болса, бала қалай кітап оқиды? Ата-анадан көргенін бала істейді деген дүние ғой. Дәл сол сияқты біз өзіміз білеміз. Мысалы, мектеп бағдарламаларында оқуға құштар мектеп, Golden Book деген сияқты әртүрлі бағдарлама бар. Сол бағдарламалар арқасында жасөспірімдер арасында сол оқуға құштар несін жасау өте көп та, бағдарламалар көп, бірақ оқушылар өздері ондайға қызықпайды, және оқушылар арасында ол танымал емес, ол трендте емес та. Біз өзіміз білетіндей TikTok, Instagram желілері өте қазіргі кезде трендте, барлығы соған кіреді, барлығы бір-біріне лайк басады деген сияқты да. Бірақ бәрібір қазіргі кезде бәрібір де солар трендте болғаннан кейін қазіргі кітаптың орнын сол телефон басып кетті, интернет басып кеткен деген өте қатты көп проблема болып жүр. Осы проблеманы қалай алдын алуға болады деп ойлайсыздар? Мен ойлаймын, қазіргі таңда жастар түсінеді ғой. Жастар жағынан оқырмандар көбейтін болса, және сол жастар жазған кітаптарды жастар оқитын болса, осы проблеманы алдын алуға болады, негізі алдын алуға болады. Дұрыс айтасыздар. Сіздер жалпы өздеріңіз кітап оқисыздар ма? Арасында оқимын. Арасында ол қазіргі кезде енді онша қатты кітап оқи бермеймін, бірақ қазір оқитын кітаптарым бар. Бірақ қазіргі кезде біздің араларымызда да кітап оқитындар бар, оларды көпке топырақ шашпай қояйық. Бірақ бәрібір де олардың саны аз болғандықтан қазіргі кезде, сондықтан қазіргі кезде сондай кітап оқымау деген проблема өте көп болып кетті арамызда. Дұрыс айтасыздар. Мен сериалдарға арнап жазылған кітаптарды оқығанды жақсы көремін. Бірінші кітабын оқығаннан кейін киносын көремін, және де сол екеуін салыстырамын. Мысалға, мен осы жазда Ход королевы деген кітапты оқығам. Ол мен сериалда екі бөлек дүние айтылған, яғни кітапта көбірек информация беріледі киноға қарағанда. Мен соны түсіндім. Сіз жалпы кітапты оқығанды жақсы көретін болсаңыз, сізге ерекше әсер еткен кітап бар ма? Бар. Ол Гарри Поттер, Джон Роулингтің жазуының сценарийына қарап жазылған кітап. Мен алдында кітап оқығам. В конце не обманут, яғни соңында екі адамды бірге өледі. Өте эмоционалды кітап. Оқытатыны, түсіндіретіні көп, адам уақыт өзінің өмірін қадірлеу керек екенін түсіндіретін жақсы кітап негізі. Және тағы да сондай кітап бар. Мен жапондық кітаптарды жақсы оқығанды сөйлеймін. Себебі жапондық кітаптарда мотивациялық нелер көп қой, қазіргі кезде өзіміз сөйлейтіндей солар трендте. Сол бір кітаптың бірі Икигай кітабы. Икигай кітабында қазіргі кезде өзіміз сөйлейтіндей қазіргі адамдардың уақытын дұрыстап несемеу, және де Икигай деген адамның өзінің нишасы болады ғой. Өзінің таңдайтын мамандығы, өзі жақсы көретін әсері сондай нәрселер болады ғой. Соларды ары қарай жетілдіру, соларды түсіндіру деген нәрселер. И ол қазіргі кезде маған онша қатты әсер етті. Дұрыс айтасыз. Жалпы былай басқа авторлардың жазған кітабынан бөлек біздің мектеп бағдарламасында да өтетін кітаптарымыз бар. Сіздер мектептегі кітаптарды оқисыздар ма? Оқулықтарды оқимыз. Қандай кітаптарды оқисыздар? Бізде мысалға 8-ші класста қазақ әдебиет кітабында Ұшқан ұя кітабының кішкене бөлігі берілген. Сол кішкене бөлігінен мен оқыдым, және де ол маған қызық болғаннан кейін мен кітабын сатып алып оқыған болатынмын. Дәл сол сияқты мен осы бастауыш кездерінде оқығанмын. Осында аңыз кітаптары туралы сол кезде қызық болған, кішкентай кезімде сондай оқитынмын. Сол арқылы мен қазіргі кезде кітап оқуға деген өзімнің махаббатымды аштым да, сол кішкентай кезден бастап. Дәл жаңағы проблема осы шешу, осын мен ойлаймын.
кішкентай кезден бастап, яғни бастауыш кезінен бастап кітап оқуға тәрбиелеу керек деп ойлаймын. Естеріңізде болса, бізге бір жазушы келіп еді ғой, Тастамашы ана деген кітаппен. Қазақ әдеби өте керемет кітап, эмоционалға толы. Мен ойымша барлығы оқу керек деп ойлаймын. Жетімдер жақсы өмірлерін қадірлеу керек деп ойлаймын. Негізі өте жақсы кітап. Дұрыс айтасыздар. Ал Ынтымақ мырза, сіз қандай кітаптарды оқығанды ұнатасыз? Абайдың 45 қара сөзін оқыған. Негізі бізге мұғалімдер осы мектеп әкімшілігі бізге кітап оқуға деген мүмкіндікті көп сыйлайды да, сондай ақындарды шақырады, яғни балаларға сондай көптеген нәрселер жасайды, бағдарлама жасайды. Бірақ бәрі оқушылар оларды қадірлемейтінде, олар түсінбейтінде, сонда проблема болып жатыр негізі. Дұрыс айтасыздар. Бірақ мен осында кітапқа альтернатива тапқан да дұрыс па деп ойлаймын. Сіздердің ойыңызша ол не болуы мүмкін? Кітапқа альтернатива ол онлайн ойындар ойнайды ғой қазір жастар. Сол онлайн ойындарда мынандай бір блиц сұрақтармен арналған бір интеллектуалды ойындар көбейтсе, кітапқа альтернатива бола алады деп ойлаймын негізі. Дұрыс айтасыз. Бірақ еще және де сол альтернативадан бұрын және де сол кітапқа қалай қызығушылық жасау керек деген сияқты. Ең бірінші біз түсіну керек, біз ол үшін кітапқа жасау үшін онымен әңгімелесетін, ойындар жасайтын адамдар болу керек та. Және бұл жерде бұл кітап оқу арқылы біздің мектепте бір ағай бар, завуч Шыңғар ағай деген. Ол бізге осындай нәрселер, кітап оқуға арналған бағдарламалар, сайыстар көп өткізеді да. И сол кітап оқу кезінде бізде қызықты сайыстар өтеді, жүлде қорлары өте көп болады, қызық болады. Сол маған өте қатты ұнайды. Сол арқылы мен кітапқа да солай махаббатымды ашқан болады. Дұрыс айтасыздар. Осы бағдарламаның арқасында қазіргі таңда біздің мектептің оқушылары көбірек кітап оқып жатыр. Дұрыс айтасыздар. Оқушылардың кітапқа деген қызығушылығы оның мектептегі мұғалімдерінен, үйдегі ата-анасынан, жалпы қоршаған ортаның оған деген байланысына қарайды. Оқушылар. Енді біз бағаналы бері кітап деп айтып жатырмыз. Және сіздердің кітаптан бөлек қандай қызығушылықтарыңыз бар жалпы? Кітаптан бөлек, мысалы, біздің мектепте дебат клубтар бар, пікірсайыс клубтар бар. Сол пікірсайыс клубтарда біз өзіміз жаңа орта табамыз. Сол жерде өте қызық болады. Сол жерде дәл сол сияқты кітапты де әңгіме адамдар бар. Және сол клубта пікірсайысшы болып боламын, дебатер болып саламын. И сол жерде өте қызықты әртүрлі темалар кетеді. Дебат деген не екенін білеміз ғой жалпы, иә. Сол өте қызықты деп ойлаймын. Сол менің хоббим болған. Мен де келісемін. Біздің мектепте үйірмелер негізі көп қой. Мұғалімдер өздері жеке өткізетін үйірмелер болсын, барлығы болсын. Енді мен өзімнің қызығушылығымды айтып кететін болсам, дебаттан бөлек мен музыка тыңдауды өте қатты жақсы көремін. Арасында театрға барып тұрамыз, Шоқан Итіммен қосылып, оны білетін шығарсыздар. Рухани дамимыз, былайша айтқанда қызығушылар көп. Дәл сол сияқты бізде осы мектеп әкімшілігі, мұғалімдер осындай көптеген мүмкіндік жасайды. Ал соның біреуі бізде алтын жүрек, яғни ол волонтерлік бағдарламаның бірі. Сол волонтерлік бағдарламада біз өзіміздің ары қарай осы адамдарға көмектесу арқылы адамдардың осындай бір алтын жүрек болуына көмек береді. Және өзіңіз білетін шығарсыздар, мектебімізде театр клубы бар. Театрда біз әртүрлі қойылымдар өтеміз. Өткенде Мұқағали Мақатаевтың Аққулар жақтағанда деген сияқты несін өткізген болатынбыз. Өте қызық болған, иә? Қарапайым тұрғыда қызығушылықты баланың қызығушылығын арттырады негізі. Өте дұрыс. Менде де кітаптан бөлек өзімнің тағы бір хоббиім бар, ол өлең тыңдау. Және де мен өлеңді жай тыңдамаймын, мен оны бір өлең тыңдағанда 2-3 рет тыңдаймын, себебі мен оның жаңа өлең болса, оның мағынасын түсінгім келеді. Мағынасын түсінгеннен кейін ол өлеңді мен өмірімдегі ситуациялармен байланыстырған жақсы көремін, қай ситуацияға келеді. және де мен үй жинаймыз ғой, сол кезде де өлең тыңдап жинаған жақсы көремін. Әртүрлі музыкаларды тыңдаймын. Мысалға үй жинаған кезде мен деген поп музыкасын тыңдаймын дегенде, мектепке бара жатқан кезде баяу музыкаларды тыңдаймын дегенде. Бізде тура осы сияқты мектебімізден тыс оқушыларға арналған түрлі жобалар бар. Сіздер ол туралы хабардарсыздар ма? Бізде мен өзім білетін бір жоба, Аққарсын деген ақындар мектебінен бір жоба бар. Ол жерде көп өзінің шығармашылығын дамытатын балалар. Ынтымақ мырза, сіздің қызығушылығыңыз қандай? Мен көбінесе кәсіпке, ақшаға қызығамын. Бәлкім бұл да дұрыс шығар, бұл сұраққа әлі де ораламыз. Жаңа өздеріңіз айтып жатқан дебат, Аққауырсын, театр және тағы да басқа да түрлі қызығушылықтарыңызды айтып өттіңіздер. Және осыған сіздердің ата-аналарыңыз қарсы болған кездер болды ма?
жоқ, бірақ кейбір кездерде мектепте көп жүреміз ғой, сол кезде қарсы болады, үйге ертерек қайтсайшы деген шағымдар болады ата-аналар. Негізі менің ата-анам түсініспеушілікпен қарауға тырысады көбінесе, бірақ негізі қыз бала болғаннан кейін біздің қоғамда көп бір жерде жүру дұрыс емес қой. Содан кішкене қарсылықтар болып жатады, бірақ қызығушылыққа деген, белгілі бір тағдырыма деген қарсылықтар қоймайды, шектеулер жоқ. Бұндай жағдайда сіздер бұнымен қалай күресесіздер? Әлде сол қызығушылықтарыңыздан ата-аналарыңыз үшін бас тартасыздар ма? Жоқ, қарапайым түрде сөйлесу деген дүние бар. Ата-аналарыңызбен бірге сөйлесіп, тілдесіп, осы жағдайды шешуге болады. Ата-анам мені түсінеді, бірақ көп шет жерлерге шыға бергеніме қарсы. Олармен сөйлесем, олар түсінеді, түсіндіруге болады. Дұрыс айтасыздар. Мен де мысалы кішкентай кезімде сурет салуға, тағы да басқа да шығармашылық жағына қызығушылығым болған. Бірақ ата-анам қарсы болғандықтан мен онымен айналыспай кеттім. Сіздерде сол сияқты ситуациялар болған бе еді? Бірақ барынша мен ата-анама түсіндіруге тырысамын. Ол орта маған керек екенін, ол маған қажет екенін, қауіпсіз екенін түсіндіруге тырысамын. Сол арқылы ата-анам мені түсіну арқылы және мұғалімдердің сапасына қарай отыра мені сол неге жібереді, үйірмелерге деген сияқты. Мен ойлаймын, сенің ситуацияңда ата-анаңмен жай ғана тілдесу керек. Саған ұнайды, саған керек екенін дәлелдей алсаң, саған рұқсат беретініне сенемін. Бірақ қазіргі қоғамда кейбір ата-аналар бар, балалар үшін шешім қабылдайтын, немесе баласының болашағын бала дүниеге келгеннен бастап жоспарлап қоятын. Осындай жағдайда сіздер оған қалай қарайсыздар? Мен оған өте қарсы қараймын. Өз басымда сондай ситуация болған. Менің кішкентай кезімнен бері менің миыма сен дәрігер боласың деп құя берген. Мен сонда оны өз арманым ретінде қабылдап алдым. Ал негізінде ол менің анамның арманы болған. Бірақ бір-екі апта бұрын менде мынандай қызық жағдай болды. Мен қаннан қорқатынымды білдім. Ол чисто случайно болды да, менден анализ алып отқан кезде мен талып қаламын да. И содан кейін менің ата-анам түсінді шынымен дәрігер бола алмайтынымды. Мен бұндай жағдайға түбегейлі қарсымын. Негізі ата-аналар толмай жатып балаларына мамандық таңдап қойды, балам осындай юрист болады деген сияқты. Ондай жағдай болу керек емес. Бала өзі тұлға болып қалыптасу керек, уақыт өте келе өзінің бағытын таңдап, сол бағытта жұмыс жасау керек. Өйткені баланың оқығанына қарай осындай маман болады да, бізге қазіргі таңда жақсы жұмыс жасайтын мамандар керек деп ойлаймын. Сол үшін мен қарсымын. Осы тұрғыда мен де Айгүлмен қосыла отыра айта кететін нәрсем, ол бізде балаға, егер бала өзі таңдамайтын болса, ол балаға психологиялық атака дейді ғой. Сондай болады. Себебі бала өзінің икемін білетін нәрсені біледі ғой, сол нәрсеге қызығады, сол нәрсеге барғысы келеді, бірақ ата-анасы мына жақта екінші жол таңдап береді. Бірақ ол жол түбегейлі дұрыс емес жол деп ойлаймын. Себебі әрине ата-ана керек, ол көмектесу керек деген сияқты ойлаймын. Бірақ бәрібір де баланың егер өзінің ойы болып тұрса, өзінің таңдауы болып тұрса, бәрібір де бала өзі таңдау керек деп ойлаймын. Бұл жерде. Өте дұрыс айтасыздар. Және осы тұста бізде кейбір ата-аналар болады, баласына өз таңдау құқығын бермейтін. Осындай жағдайлар сіздердің бастарыңыздан өтіп пе еді? Мысалға, кейбір қазіргі ата-аналар бар, балаларына киімді өзі таңдап береді. Мысалға, келесі жылы өсесің ғой дейді, саған үлкен бір киім алып береді. Енді ол материалдық тұрғыға да байланысты ғой, бірақ негізі жизненный ситуация точно болады. Ой, келесі жылы кие саласың. Оқиға болмапты, себебі менде анаммен достық қарым-қатынас десек те болады. Біз бірге жүріп киім аламыз. Мысалға, маған жарасатын киімді анам таңдап берсе, мен оған жарасатын киімді таңдап бере аламын деген. Бұл уже бала мен ананың арасындағы достық болсын алады. Бұл өте керемет нәрсе бір да, бірақ қазіргі қоғамда ондай нәрсе аз. Себебі бала ата-анасын түсінбейді, ата-ана баласын түсінбейді деген сияқты проблема өте көп қазіргі кезде өзіміз білетін, жаңағы киім туралы айтсақ те болады. Дұрыс айтасыздар. Біз ата-аналардың баласы үшін киім таңдағанына, баласына мамандық таңдап бергеніне, баланың жеке өмірін құртуына қарсымыз. Сосын так келесі. Жақсы, керемет сұхбат болып жатыр. Бізде тағы да түрлі ситуациялар болып қалып жатады. Мысалы, оқушылардың арасында, немесе оқушы мен басқа адамдардың арасында көптеген конфликттер болып тұрады, және осындай жағдайларда қалай ойлайсыздар? Біреумен болып жатқан конфликтіні ата-ана білуі керек пе? Мен ойлаймын, әрбір ата-ана өз баласын беске біледі, санап біледі. Конфликттер әртүрлі болады ғой. Мысалға, бала мен бала арасында болған конфликтте белгілі тұрда сенің нәрестең сенің балаңа угроза кететін болса, яғни бөліп салатын болса, сол жағдайда ата-ана міндетті түрде білу керек. Ал егер де бұл қарапайым просто бірдеңені бөлісе алмай қалатын ситуациялар болатын болса, оның ортасына түсуі керек жоқ. Өйткені баланың аты бала, бүгін достасқанымен ертең ұрысып қалуы мүмкін деген сияқты ситуацияға байланысты. Дәл сол сияқты. Және ата-ана кейбір кезде сол бала мен баланың арасындағы
ұрысты қатты үлкен проблема қылып жіберіп, яғни түймеден түйедей қылып жіберетін нәрселер болады кейбір кезде өзіміз білетіндей. Бірақ сондай кездерде ол дұрыс емес те айту. Себебі сен бүгін ұрысып қалдың, мысалы мен бүгін аяғыммен ұрысып қалдым, бірақ уже ертең уже доспын деген ситуацияда, бірақ ата-анам оны түсінбейді. Ата-анам басқа жаққа кетіп қалуы мүмкін, проблеманы басқа жаққа аударып жіберуі мүмкін, бұрмалап жіберуі мүмкін деген сияқты өте көп проблемалар болды ол кезде. Бірақ белгілі бір тұрғыда сондай проблемаларды шешу үшін андай онда кейбір кезде проблемалар өте қатты ауқымды болып келеді. Сол кезде қалай қарайсыздар сіздер? Ата-аналар неге олай жасайды деген ой болады ғой енді. Ата-аналар мысалы мында сенің балаң келіп тұр, и ол басқа бөлек баламен ұрысып қалды да, и саған кім жақын? Сенің өз балаң жақын. Ол саған прям жүрегіңе тиетін дүние ғой. Мен ата-ана болсам, мен өз баламды қолдап ауқымды проблемаға айналдыратын едім, себебі сен анасың ғой, и ана болғанда сен неге ол бала менің балама тиіседі деген ой болады. Ол сенің жүрегіңе ауыр тиеді. Бірақ та осы тарапта ойлаймын, ата-ана бұл жерде әділеттілікке жақынырақ болу керек деп, себебі баланы каждый раз қорғай беретін болсаң, балаң тек қана андай барлық проблемасын сен арқылы шешетін, өз-өзіне тұра алмайтын бала болып өскенде қате. Сол себепті кейде баланың қателігінде ашық айтқан дұрыс, және ол үшін балаға жазалау немесе балаға сол дүниені дұрыстап түсіндіру керек. Бірақ ондай ғой, басқа біреудің алдында балаңды жақтасаң да, бөлек шыққан кезде балаңа сол проблеманы түсіндіру керек. Жарайды, демек ситуацияға байланысты ата-ана кейде баланың өмірімен хабардар болу керек, кейде бала өзі үшін жауап бере алу керек. Шешілді. Келесі бізде жаңа Ынтымақ мырза өзіңіз айтып кеткендей, сіз бизнес жаққа көбірек көңіл бөлетініңізді, жұмыс жасайтыныңызды атап өттіңіз, және осы тұрғыда мектеп оқушыларының жұмыс жасауы дұрыс деп ойлайсыздар ма? Жұмыс жасауы менің ойымша дұрыс емес, себебі ерте жастан бастап жұмыс жасау ол ең бірінші әрине өзінің қамтамасыз етуге арналған шығар, бірақ бәрібір де ата-ана енді өзіміз білетіндей ата-ана баланы 18 жасқа дейін қамтамасыз ету керек. Яғни бұл жерде уже бұл кезде баланың фокусы тек қана сабақта емес, басқа нәрсеге кетіп қалады. Яғни ол уже ақша, сондай нәрсеге кетіп қалады, тұрмыс деңгейі, сондай бәрін кетіп қалады. Яғни ол кезде баланың уже ерте есеюі басталады. И бұл өте проблемалардың бірі саналады деп ойлаймын. Сонымен қатар баланың сабағы нашарлауы мүмкін, оның ойының барлығы жұмыста болады. Сол себепті жаз кезінде жұмыс істесе болады, оған қарсы емеспін, жазда сабақ жоқ қой. Ал ол сабаққа кедергі жасайтын болса, мен оған түбегейлі қарсымын. Негізі мен ойлаймын, жасөспірімдердің фокусы олар өздерінің сабағы мен қызығушылықтарында болу керек та. Адам өскеннен кейін өмір бақи жұмыс жасайды, жұмыс істеп үлгереді өскен кезде. Кішкентай кезде өз бағытын таңдап, керісінше өскен кезде сол жақсы маман болу үшін сол затқа фокус ұстап отыру керек негізі бала. Жақсы, арамызда осыған қарама-қарсы отырған бір кісі бар екен. Ынтымақ мырза, сіз жұмыс жасайсыз, және сіз қалай ойлайсыз, сіздің бұлай жасап отырғаныңыз дұрыс па? Мысалы, арамызда отырған адамдар ондай затқа қарсы екен. Менің ойымша дұрыс деп ойлаймын, өйткені заңның өзінде 14 жасқа, 15 жастағы балаларға арналған бір арнайы заң бар, яғни 4 сағат бойы жұмыс істеуге болады, олар ақша табуға болады. Яғни біз ақшаны өзіміз ары-бері жүргендіктен бізге ақша керек, яғни біз ақшаны тек қана ата-анамыздан алмауымыз қажет екен. Яғни өзімізде жұмыс істеп үйренуіміз қажет, ақша болашақта ақша тапқан қалай болатынын біз ерте жастан білетінімізде. Бұл жерде екі тарапқа да дұрыс деп ойлаймын. Бала кішкентай уақытынан жұмыс жасаса, бәлкім ол жауапкершілігі көбейе бастайды. Тура осы сияқты бізде жауапкершілік деп атап өттік. Қазіргі таңда көптеген балалар ата-анасынан ақша сұрайды, ата-анасының ақшасына өмір сүреді. Тіпті ол 18 жастан асып кеткен бала болса да, кейбір адамдар сондай бар. Немесе ата-аналар бар, балаларына жұмыс жасауға рұқсат бермейтін. Және осы тарапта бізге баланың жұмыс жасауы кейде қаржылық сауаттылықты арттыруға да дұрыс шығар. Немесе қалай ойлайсыздар, қаржылық сауаттылық бойынша? Негізінде Ынтымақ мырза дұрыс айтып кетті, бірақ бәрібір де кейбір балалар бар, которые 4 сағат емес, одан да көп жұмыс жасайды. Яғни ол кезде уже баланың тек қана фокус қана емес, сабаққа барлық уже моральдық тұрғыда шаршайды, физикалық тұрғыда шаршайды деген сияқты нәрсе болады. Сабаққа кешігіп келу деген нәрселер болады ғой. Сол не болады. Және бірақ бұл жерде қаржылық сауаттылық деген бір жақсы не деп ойлаймын, тақырып деп ойлаймын. Мен мынандай ситуациялар болады, тойға барасың, бір жерге жиынға барасың, өзіңмен жасты адамдар официант болып жүріп жүресің да негізі ше. Енді сол кезде адам баласы саналы түрде ойлап, қаржының, яғни ақшаның қадірін түсіне білу керек та. Яғни мысалы сен атынан қолыңа ақша берді ма, сен сол ақшаны өзіңе керекті затқа ғана жұмсау керексің. Яғни артық бір жерге емес деген сияқты. Қаржылай сауаттылық ол адамның былайша айтқанда саналығымен және де адамның мысалы тәрбиесімен келеді деп ойлаймын. Демек бізде еңбекпен келген ақшаның қадірін көбірек түсінеміз, ақшаны оңды солды шаша беруді. Мынандай ғой. Жасты балалар қазіргі таңда мысалы
олар арнайы қызығушылықтарына фокус бөлу керек деп айтып жатыр да, бірақ біз түсінуіміз қажет, біз қазіргі таңдағы балалар олар фокус бөліп жатыр ма, мысалы жұмыс істемесе, олар қазіргі таңда телефон шұқылап жатқандығында, телефон шұқылағанға қарағанда ол жұмыс істеген өте орынды сұрақ. Ал достар, бізде локация өзгерді, бірақ тақырыптан ауытқымаймыз. Баланың жұмыспен фокусы туралы әңгімелескен едік. Белгілі бір тұрғыда бала тек қана жұмысқа фокусын аударатын болса, басқа заттарға үлгермей қалуы мүмкін. Бізде жастар қазіргі таңда альфа балалар болғандықтан олар барлық затқа үлгереді деп ойлаймын, өйткені олар тек қана уақыттарын дұрыстаса болды. Дұрыс айтасыз, бәлкім бұл пікір де дұрыс шығар. Ендеше келесі сұрағымызға өтейік. Қазіргі таңда біз фастфудпен тамақтанғанды, түрлі зиянды заттарды жегенді жақсы көреміз, және осы жерде балалардың дұрыс тамақтанбауы туралы ойларыңыз қандай? Балалардың дұрыс тамақтанбауы өте жаман, себебі ол менің өз басымнан өткен оқиға. Мысалы, мен аптасына 3-4 рет фастфуд жейтін адам едім. Яғни күнде газировка бізде неге алып келеді? Газировка ол біздің бүйрегімізде құм болуына алып келетіндігінде, және де бізде ол қышқылдар, қайда барады қышқылдар? Өтке барады, және де өттің толуына алып келетіндігінде, және де асқазанның дұрыс қорытпауына алып келеді, себебі олардың барлығы майлы тамақта. Біз сол үшін фастфудты өте аз жеуіміз керек, және де менің ойымша тек қана праздниктарда жеуіміз дұрыс. Негізі қазір біз жастар болғаннан кейін көбінесе сыртта жүреміз. Сыртта башында сухомятка дейді ғой, магазин не сатады, может барып керешке ала саласың, мүмкін сатылатын сэндвич ала саласың, барлығын жеп солардың соң еще газировкамен ішеміз да. Ол бізде асқазанымызға өте үлкен нагрузка болады, денсаулығымызды құртады, былайша айтқанда. Сол үшін мен ойлаймын, көбінесе балалар үйдің тамағын жеп, майлы тамақты азайтып, кішкене тамақтарына көңіл бөлу керек негізі. Достар, біздің кола ішіп отырғанымыз жай ғана кола бізге болашақта спонсор болып қалар деген мақсатта. Оның ішінде жай ғана су. Біз газировкаларды романтизацияламаймыз. Жақсы, келесі сұраққа өтсек, сіздердің сыныптастарыңызбен қарым-қатынастарыңыз қаншалықты жақсы? Сыныптастармен? Негізі менің сыныптастарыммен ара қатынасым жақсы деп айта аламын, өйткені мен 1-ші сыныптан бері, яғни 7 жасымнан бері сол жерде жүрмін. Адаптация сол жерде болды. Бұл тақырыптарды қозғай беретін болсақ, өте ұзақ уақыт алады, және сұхбатымыздың жалғасын тапқанын қаласаңыздар, келесі бөлімді күтіңіздер. Сау болыңыздар. Біздің бағдарламамызды қолдап, лайк басып, арнаға тіркеліп, комментарий жазып кетіңіздер. Келесі бөлімде лайк күтіңіздер.